Бұл қаланың қақ ортасында орналасқан мұнайшы деп аталатын ақшам аудан тұрғындары алатаң мен тайлы тұяғы қалмай жиналған 40-қа жуық тұрғын биліктен көмек сұрап отыр. Себебі әбден тозығы жеткен үйде өмір сүру қорқынышты. Күн сайын қабырғаның сыртқы сылақтары қопсып, жаңа жарықтары пайда болған. Оған қоса шатырда шұрық тесікке айналған. Ала жаздай үйіміз масаханаға толды деген жұрт жауаптылар үйімізді сүрсін деп талап қойды. Үйдегі балдардың барлығы мысалға көп ауырат, жөтел, көк жөтел. Неге? Себебі сырысты үйдің іші. Подвал судан толып тұрғасын, үйдің іші сырысты. Және маса, крыса сосын. Үй дейтін енді аварийный состояние тұр, сөздің шыны керек. Төбеден су кетіп жатыр, подвалдан сол жарлар үгітіліп жатыр. Біз ремонт жасадық подъезге. Жарлар үгітіліп түсіп жатыр қайта-қайта. Жасаған құлақ болады кері. Бір сөзбен айтқанда уже ремонтқа да неге де келмейді бұл үйлер. Өзіміз күшімізбен жасадық келгенінше. Әркім өзінің подъезін, өзінің үйін жасады енді келгенінше. Одан артық енді кете алмады енді сөздің шыны керек. Кезінде төбелер шифр жабылмаған, тегіс төбелер бәрінен барлық үйден дерлік су кетіп тұр. Тіпті жаңағы жауын жауғанда подъездің өзіне шықсақ, подъездің өзінен, жаңағы кіреберістің подъездің өзінен су сарқырап тұрады. Сырттан жауған жаңбыр су бойда өтіп кетеді. Аталай үйлер сондай күйде отырмыз дейді. Ол бір. Екінші, подвалдарымызда қыста жарылады, жазда жарылады, авария болмай тұрмайды. Ескі құбырлар болғасын, бұл ескі құбырлардан кәріз суы, канализация сулары, сосын ауыз судан да авария болып тұрады. Бұны бірде анадан, бірде мынадан кетеді. Мұнда тұратындардың дені көп балалы аналар мен зейнеткерлер. Үй ішін көк басқан соң ауру сырқаудан көз ашпадық. Тіпті есік терезе аша алмаймыз дейді көпшілік. Деген алды деген 40-45 жыл салынған үйлер. Артып 30 жылға таяу енді. Сонан подвал деген толған су, үйіміз деген маса, қысы жазы масадан арылмаймыз. Масаханада жатамыз. Астымыз толған байлық. Сносқа кетсін деп ойлаймыз ғой енді. Кілең деген ауру сырқау сондай пенсионер адамдарымыз. Енді қалған өмірімізді бір дұрыс үйден шыққымыз келеді ғой. Ал жауаптылары болса, тұрғын үй қатынастарының заңына сәйкес түк істей алмаймыз дейді. Сондықтан инженерлік желілерді тұрғындардың өздері қалыпқа келтіруге тиіс деп жайбарақат отыр. Бүгінгі күні Агородный мөлтек ауданында 16 екі қатарлы үй бар, әрқайсында 18 пәтер. Сәйкесінше осы мөлтек аудан тұрғындары өздерінің тұрғын үйлерін тұрғын үй қатынастары заңы бойынша күтіп ұстау, қауіпсіз пайдалануға өздері атқару керек. Яғни тұрғын үй қатынастары 2-ші тармақ 14-ші тармақта ортақ мүлік екені жазылған. Үйдің шатыры, кіреберісі, жертөледегі инженерлік желілер тікелей тұрғындардың ортақ мүлігіне жатады. Сол себепті тұрғындар қосымша қаражат жинап өздерінің жертөледегі инженерлік желілерін немесе кіреберістерге жөндеу жұмыстарын одан қала берді шатырын өз күштерімен жасаулары керек. Мұнайшылықтар талабымыз орындалғанша тынбаймыз. Мәселеміз шешілмесе аймақ басшысына жеткіземіз деп тарқасты. Ақпар үшін айта кетейік, бүгінде Атырау қаласында 77 апатты тұрғын үй бар. Ал оларды көшіру жұмыстары жоспарға сай жалғасады. Жалпы айтсақ, 21 мың адам баспана кезегінде тұр екен. Олардың дені әлеуметтік осал топтағы азаматтар. Серік Жексенбайұлы, Аслан Мәлік, Нұраман Самиғұлаев, жаңалық қызметі.